Облыстың 6 ауданында шегіртке қаптағаны байқалады. Итальяндық фрус және азиаттық шегіртке көбейген шамамен 700 мың гектар жерге таралып отыр. Қазіргі таңда Хромтау, Айтекеби, Ырғыз және Шалқарда жәндікке қарсы улау жұмыстары жүргізілуде. Мамандар егістік алқаптарына келер қауіп жоқ дейді. 2023 жылғы болжам көлемі 669 мыңда 15 гектар. Оның ішінде Италия шегірткені 647145 гектар, Азия шегіртке 21870 гектар. Бүгінгі күнге өндеу жататын Италия шегірткені жататын 557860 гектары өнделгені 550 мың гектар. Азиялық шегірткені өндеуге жататын көлемі 20500 гектар, өнделгені 19 мың гектар. Бүгінгі күнде егін дақылдарына қауіп төніп тұрған жоқ. Мониторинг бекітілген аумақтар тұрақты бақылауда. Шекаралы аймақтарда шегіртке ұшу тіркелген жоқ. Химиялық өңдеу жұмыстары қатаң бақылауда. Бүгінгі күні химиялық өңдеу жұмыстары жалғасуда. Улап жатқан медигерлер 6 ұшақ андыва, 6 жаңа аса жеңіл авиация, 11 аэрозольдік генератор, 11 аса жеңіл навесной вентилятор на опрыскивает.